Yani er-ricalu kavvamuna ala nisa degen yerge, yani yer adamlar ayelderge üstemdik kılışı. Ay er-raculu kayyumun alal mar'a, yani yer ayeldin kocayını. Kocayın. Ve huve raisuha, yani başçısı. Ve kabiruha, sonda yak ol ülken de besepteu kerek. Üydün ülkeni. Үйдің иесі, мысалы сен өзің жұмыс істейтін жерде басшыңа қарсы сөз айта аласың ба сен? Айта алмайсың ба? Мысалы айтты, бүгін мына тапсырма істетілсін деді. Сен істемей көр, сол сияқты болу керек. Ер әйелдің бастығы, қожайыны. Уәл хакиму алейха, және әйелге үстемдік қылушы. Сондықтан ол егер ер адам нәфіл амалдарына тоқтау сала алады. Мысалы айтты, мен дүйсенбі, бейсенбі ораза ұстаймын десе, күйеу айтады, ұстамайсың дейді. Бұл шариғатта рұқсат еді. Өйткені мен жұмыстан ауыр келем, маған дәмді тамақ дайын тұру керек, а сен ораза ұстап жүретін болсаң, қалай маған тағамға дайындайсың? Мүмкін тұзы ашты болып кетеді. Мүмкін басқа болып кетеді. Сондықтан әйел адам нәфіл амалды күйеуінің рұқсатынсыз ұстай алмайды. Фарз басқа нәрсе, ол белгілі. Сондықтан ол мен бүгін ораза ұстасам, дүйсенбінің, бейсенбінің, жоқ мен жол жүрем, сондықтан мен түскі асым дайын тұру керек. Бүгін рұқсат емес саған десе, ұстай алмайды. Бұл жерде негізі хикмет бар. Хикмет бар. Түсіндіңіздер ме? Яғни ер адамның рөлін көрсетіп отыр бұл жерде. Әрине ол кеп мен бейсенбі ораза ұстаймын, мен түнде тұрып тахаджуд оқиын десе, айналайын оқи ғой дейсің ғой. Бірақ бұл жердегі мағына не? Қаншалықты деңгейде әйелдің ер адамға бағыну керектігін айтып отыр. Енді бима фаддалаллаху бағдухум ала бағд, енді бұлардың арасына Алла Тағала кейбір нәрседе артықшылық қойды дейді. Сол нәрседе ол басшылықта. Мысалы, хазяйка білет дейтін қазір кейбір жағдайлар бар. Кемпір шешет дейді біреулер айтады. Со үйдегі мен ақылдасайын. Ол уже жаңағы торып беріп қойып деген сөз да. Білесіздер ме сіздер мына билік деген нәрсенің қандай адамға ол жеткеннен кейін одан адамның айырылғысы келмейтінін? Ол әйел бірлеп үйде бірден билік құрып алды ма, оны тақтан түсіре алмайсың сен. Оппозиция жасасаң да. Бірақ жол бар. Ол талақ. Сондықтан шариғатта соны рұқсат еткен. Уже екі жақ болмайтын кезде, уже атамандыққа таласасың ба? Әй, лианна ар-раджул афдалу минан ниса. Негізінде дейді, ер адам әйелден артық боп келеді дейді. Яғни ол артық деген кезде біз адами тұрғыдан бәріміз Құдайдың алдында құлмыз. Бірақ жұмыс істеуде, тамақ жеуде ер адамның істеген істей алмайды. Ер адамның істеген ол істей алмайды. Сондықтан ол жаңағы анау бұзылған жүйесіз, дінсіз қоғамның жаңағы ер мен әйел тең деп жаңағы кәсім сотқа отырғызып жаңағы тракторға отырғызып ол Алла оларды нәзік қып жаратқан. Мысалы сен қыз балаңа айтпайсың ғой жаңағы, мен мына бір шөркенің мың жағын көтеріп жатырмын, қана екінші жағын көтер деп. Не істейсің? Ол балаңды шақырасың. Әй, сен берге көтер ана жағын. Сен білесің қыз бала ол үшін жаратылмаған. Ә, ол дінсіз қоғам не істеді? Праваларың тең деді сен. Дұрыс, біз Құдайдың алдында инсан адами тұрғыдан правамыз тең әйел. Сен әйел болған екенсің, так төмен түс деп айтпайды Құдай. Ол да адамның баласы. Ал бірақ жаңағы үйді басқаруда шешімге келген кезде өткір тұжырымды шешімді шешеді. Не ойың бар? Не ақыл қосасың? Бірақ жауап мынау. Болды, солай болу керек. Ә, қазір не дейді? Қонаққа шақырсақ қалай болады емекеңді? Солай болып қалдық қой?
Сон қасқа бағына қарап отасын, көңілді бір момент тауып қаған кезде ұсынысыңды айтып қаласын. Яй, осы ана бір досым бар еді, сол келіп қалған екен, шақырып жерсек бүгін ет асып деп өзің сасып-сасып айтасың дана. Я, мен кісілер келді, давай, дайындат, ас дайын тұрсын. Біз күлеміз, бірақ өкінішті жағдай бұл. Ар-раджулу қайру мин әл-маррати. Негізінде ер адам артық боп келеді әйелден қай жағынан? Мынау байсалтылық жағынан. Негізі ер адам кең ойлайды. Ер адам кең ойлайды. Мысалы, біреуді шақырам деші, үйде отырып айтшы. Сразу бірден айтады. Жарай, дұрыс нәрсегенде беш қашан айтпайды ғой ол. А мынау ер адамның бойы кең болады. Қашан көрсең жаңағы мысал бір үйдің ер адам айтады ғой жаңағы қонақ шақыра бергісі келеді де ол ер адам сондай. А басталатын жерде. Ой өткенде шақырдың ғой. Өткенде кеп кетпеп кет Бағдәулет. Тағы келеме. Бастады. Ол қар ойлайды ол. Сондықтан мына исламда билік әйелге берілмеген. Шешім шығарамай. Былай айтқан кезде шариғатта сот бола алмайды әйел адам. Үйткен ол, анау, машина жүргізген кезде деді, тормыз баспайды дейді ғой жаңа. Вай деп айғайлап, рөл жібере салады дейді. Көрінді оның анау, тез ойлау қабілеті төмен, Алла солай жаратқан оларды. Ал бірақ бала тәрбиесіне келген кезде, оның сабырлыққа келген кезде, біз оларға тең келмейміз. Да, балам 5 минут уатасың ба жаңа, алшы мынаны дейсің ғой. А ол жаңа тамағын істеп жатады жаңа. Ал енді жаңағы нәрседе әйел адам ол артық. ولهذا كانت النبوة مختصة بر сол себептен дейді пайғамбарлық пайғамбар тек ер адамдардан ғана шыққан. Әйел пайғамбар жоқ. Міне осы нәрсенің өзі дейді ер адамның әйелден кейбір істерде бір саты жоғары тұратындығын көрсетеді дейді. وكذلك الملك الاعظم сол сияқты мысалы тарих адам ғалисаламнан бастап бүгінгі тарихқа көз жүгіртетін болсаң дейді 99% басшы болған адамдар ол ер адамдар болған не бір әскер басы не бір ел басы ол ер адамдардан шыққан сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам мынадай бір хадис айтты лиқаулихи саллаллаху алейхи салам лән юф лиха қаумын валлау амрахум имра қараңыздар ісін әйел бастаған қауым ешқашан жеңіске жетпеген дейді қазақ айтады оны қатын тілін алған қараңғалады деген ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам не деп атыр істерін әйел басқарған қауым дейді ешқашан жеңіске жетпеген дейді